Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгін ақпанның 12-сі. Сабақтың тақырыбы: Дина күй шертеді. Дина исполняет мелодии или играет күй. Жаңа сөздермен жұмыс жасаймыз. 38-ші бетті ашамыз. Атақты – известный, ұлы – великий, дарынды – талантливый, күй, күй – мелодия, күйші – исполнитель мелодии, күй шерту – играть мелодии, играть күй, ұстаз – мұғалім, учитель, учитель – ұстаз, учитель – мұғалім. Балалар, біз алтыншы бөлімді бастаймыз. Бөлімнің аты – «Атақты тұлғалар», известные личности. Мы начинаем шестой раздел, «Атақты тұлғалар», известные личности. Сегодня будем говорить про композиторов, про великих, ұлы күйшілер туралы айтамыз. Есіне сақта. 38-ші бет. Мен күй шертемін. Я исполняю мелодии или я играю мелодии. Сен күй шертесің. Ты исполняешь мелодии. Сіз күй шертесіз. Вы исполняете мелодии. Ол күй шертеді. Он или она играет мелодии. Мен күйшімін. Күйші переводится исполнитель мелодии. Күйші переводится композитор. Мен күйшімін. Я исполнитель мелодии. Сен күйшісің. Ты исполнитель мелодии. Сіз күйшісіз. Вы исполнитель мелодии. Ол күйші. Он исполнитель мелодии. 38-ші бетте оқы, қайтала. Прочитай, повторяй. Атақты күйші – известный исполнитель мелодии. Атақты күйші – известный исполнитель мелодии. Күй үйренеді.